айтуу күнү. Бұл ең алдымен елімізде тыныштық пен үндестік, өз ара сенімділік пен барлық қазақстандарға деген құрметтің орнығуына негіз болған президенттің бейбітшілік пен келісім саясатының салтанатты күні. Бұл тағдыр тәлкегімен Қазақстан жеріне еріксіз қоныс аударған түрлі этностардың миллиондаған өкілдерінің құтты қонысына айналған қасиетті қазақ жері. Қонақжай қазақ халқына терең тағзым белгісі. Қазақ халқы қиын қыстау заманда олардың басына түскен ауыртпалықты қайыспай бірге көтере білді. Бұл бүгінгі таңда еліміздің түрлі ұлт өкілдерінің арасында адамгершілік қарым-қатынастың өнегелі өлшеміне айналды. Тілі бөлек болғанымен тілек бір, ұлы достың мәпелеген жүрек гүл. Қазақстан бар ұлысқа шаңырақ, шайқалмастан шаттығымыз тіреп тұр. Қазақ жері достықтың гүлістаны, дархан өлке мерейлі ырыс бағы. Күрестерде, еңбектерде, мерекеде, мұнда сан ұлт қолдасып ту ұстады. День благодарности – это прежде всего день торжества президентской политики, мира и согласия, благодаря которой в Казахстане царят покой и гармония, взаимное доверие и уважение всем казахстанцам. Это низкий поклон благословенной казахской земле и народу, принявшему по-братски и одарившего заботой и гостеприимством миллионы людей разных этносов, приехавших в Казахстан, порою в результате трагических событий. Казахский народ принял их боль как свою собственную, и это навеки стало нравственным мерилом отношений между людьми разных этносов в нашей стране. Я Юрьева Мария Петровна. Родилась и выросла в Казахстане. Казахстан – это моя родина. Здесь я училась и работала. Работала в школе, в спецшколе по Брайлю. Обучала людей, которые попали в такую беду, теряли зрение. Я счастлива, что я могла принести пользу людям, которые оказались в таком положении. Благодарна людям, которые живут в Казахстане. Мы живем очень дружно, и все народы наши живут под мирным небом. Я благодарна государству и нашему народу. Спасибо вам за все. В знак благодарности я прочитаю свое стихотворение «Казахстан, Родина моя». Мой Казахстан, ты Родина моя. Здесь родилась, училась и росла. Здесь я судьбу свою нашла. Счастливою я здесь была. Люблю я Родину свою, сады и степи и луга. Судьбу свою благодарю, что жизнь такую мне дала. Любуюсь Родиной своей, зимой, весной и осенью и летом. Люблю я песни, музыку с домброй, что вдаль меня уносит с ветром. Люблю народ я свой родной. Улыбки радости, любовью здесь все дышит, когда устраивает той гостеприимством полны души. Живи и расцветай, мой Казахстан, желаю счастья и добра всем людям. Будь счастлива, моя земля, где я всегда твоей частицей буду. О, Казахстан, ты наш отец родной, о, мать-земля, мать Родина моя, мой Казахстан, я преклоняюсь пред тобой, я низко кланяюсь тебе, земля моя. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Готман Динара Карловна. Ұлтым неміс. 1 наурыз Қазақстан Халқы Ассамблеясының құрылған күні. Осыған орай Әбішұлы Нұрсұлтан Назарбаевтың алғыс айту күні деп жарияланғанын білеміз. Мен үшін бұл өте тамаша мерекенің бірі. Себебі елімізде 130-дан астам ұлт өкілдері тату-тәтті өмір сүруде. Бұл татулық қазақ халқының арқасында деп білемін.
Қиын қыстау кезеңдерде өзге ұлт өкілдері Қазақстанға жер аударуға мәжбүр болды. Сол кезде қазақ халқы бүтін нанды бөлісіп, өзгені өгейсінбей бауырына басқан болатын. Алғыс айту күні жалғыз қазақ халқы үшін емес, сонымен қатар өзге ұлт өкілдері үшін де өте маңызды, қуанышты әрі тарихи мерекелердің бірі болып табылады. Мен барша қазақстандықтарды алғыс айту мерекесімен құттықтап, қазақ ұлтына өз алғысымды білдіремін. Мен өз елімде бейбітшілікте өмір сүріп жатқаныма алғыс айтамын. Ассалам алейкум. Добрый день, дорогие друзья. Моя фамилия Тагиров. Я представитель чеченской национальности. Говорю об этом, чтобы как-то со всеми вместе участвовать к празднику, ко Дню Благодарности. Мой отец, моя мать в 1944 году были депортированы. Печальная известная история. Когда мы выросли, нам моя бабушка, мой отец, моя мама рассказывали о тех сложных временах, когда их выгрузили с станции город Аягурский Палатинской области. Речь о казахском народе, когда они протянули руку, когда не было теплой одежды, не было горячей еды, невозможно было согреться, и в это время благородный, мудрый казахский народ помог в городе Аягус. Я хочу выразить благодарность всем тем предкам, которые в тот момент протянули эту руку, спасли многие жизни. Это не будет преувеличением. Мы родились здесь, у нас большая семья, 10 человек, 5 сыновей, 5 дочерей. Мы учились здесь, в Казахстане, работали во всех сферах: медицина, строительство, бухгалтерия. То есть наша семья была, она очень образованная, и никогда мы не чувствовали со стороны тех казахов, которые проживали в городе Аягузе, да и во всем Семипалатинской области, какого-то ущемления. Мы жили очень дружно. Я считаю, что те добрые традиции, ментальность этого народа, напутствие предков дали свои плоды. Я поздравляю этот народ и всех, кто проживает, я имею в виду национальное меньшинство, с этим замечательным праздником благодарности. Спасибо вам за внимание.